Алайда өткен жетістігіне қарамастан Джей-Зи Билборд чартының бүгінгі көшіне ілесе алмауда. Мәселен, ең бай хип-хоп орындаушының алдын Трэвис Скотт орап кетті. Жас өнерпаз да көп замай дәулетті рэперлер қатарына қосылуы бек мүмкін. Себебі оның Astroworld атты жинағын тыңдармандары таласа сатып алып жатқан көрінеді. Хип-хоп әншінің бұл альбомының жарық көруіне Кит-Кади, Фрэнк Оушен, Дрейк, Стиви Уандер, The Weeknd сынды талай жұлдыздар өз үлестерін қосқан еді. Майталман музыканттарға дес бермей жүрген жастардың тағы бірі 6ix9ine. Жанкүйерлеріне уәде етілген уақытынан кешіктірсе де, рэпер күні кеше Dummy Boy жинағын ұсынған еді. Өнерпаздың жаңа альбомын алғаш болып тыңдауға асыққандардың қатары көп болды. Нәтижесінде 6ix9ine Billboard 200 чартының екінші орнында. Ең қызығы, үздік үштікті канадалық крунер орындаушы Майкл Бубле түйіндеді. Әншінің «Махаббат» атты ән жинағына расымен көпшіліктің сезімі оянып жатқандай. Алайда бұл Майклдың таңдаулы чарттардан алғаш рет табылуы емес. Сондай-ақ өнерпаз кезінде әсем дауыс арқылы талай Грэмми марапатын еншілеген еді.